Ұлытаудың келесі бір шыңы Қазақтың жыр дастандарына кейіпкер болған Едіге бидің есімімен байланысты. Біз сол шыңға шығуға бел будық. Жергілікті халықтың жадында сақталған аңыздар бойынша, дәл осы таудың ұшар басындағы тас обада Едіге мен Тоқтамыс хан жерленген деп есептейді. Бұл тауға адамдар көп бара бермейді екен. Шыңға апарар жолды осы маңайда тұратын ауыл азаматынан сұрадық. Өте бір жайлы, қолайлы көңілді жайлы отырсыздар. А, бұйыртқаны, бұйыртқаны. Қазір жерге келіп қалған жоқпыз. Аға, қай жолмен дұрыс болар? Міне, тез жол. А, мына мына. Едіге деген сонда осы тау ма мына? Аға, ол биігі. Ол содан барған кезде соның жиегінде жол бар ғой. Қазір мен айтайын. Бұл жердің аңыздарын білетін шығарсыз енді айтып берсеңіз соны. Айтау, әуле кісі дейді ғой Едіге деген. Бала көтере алмағандар қасына барып, үстіне шыға алмай етегіне барып қонады екен. Мынаның ар жағында 10 шақырым жерде қызыл там бар. Мен өзімнің атамның бейіті бар қараменді деген аруақтысы болған. Сонда айтады дейді ғой маған шыға алмай қонғандарға сендер маған шығып әуреме қойыңдар етегімді қараменді жатыр соған барыңдар деп ше. Енді шыға ал денсаулығы жоқ адамдар шыға алмайды ғой. Таудың етегін жайлаған қыстақтар бұл өлкеде өте көп. Халықтың негізгі кәсібі мал шаруашылығы. Жұмыс іздеген адамға екі қолға бір күрек табылады. Алайда ауылға келіп ешкімнің еңбек еткісі келмейді дейді Әмірхан. Соңғы кезде жақсы сияқты, малдың бағасы өсіп. Қазір енді жоқ, кедей дегенде бір үйде екі машина, екі үй жұмысы бар ғой. Мен сорлақ қалдым, кедеймін дегенде. Енді одан артық не керек енді? Бірақ енді шамалы қиналасың ғой, бейнеттен көріп күшті ғой, қатты болды. Адас кетпейміз ғой, сол қиын болып тұр. Сіз неге шығып бердіңіз үстіне? Шыққан ғой. Қалай шықтыңыз ба? Иә. Болмаса сізге жұмысыңызға көмектесіп кетеміз. Иә. Қолда қалған жұмыс болса. Бүгін бітті ғой, ертең бітеді. Шитик аға енді мынау. Бізге де ыңғайлы болады, қазір мына жігіттер де ешбірі білмей тұр. Бұл тауларда өмірі шықпаған. Мына жерде ішімізде таудың балалары емес сіздер ғой. Таудың балалары емес. Қай жақ? Мен Қостанайдамын. Сіз Қарқаралы. Қарқаралы. Жоқ, Көктас Карбышевта. Бізар ғой. Ал енді алатындарыңды алыңдар. Елік бар ма? Бір жақсанды. Шөкім, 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 нелер қалыпты электр өшеді екен. Мына енді жеуге болады ғой? Жібересің ғой. Сабағын ба? Сабынем айт етсең өзің аршып же. Ал дәмін көреміз қазір. Кәдімгі жуа ғой. Кәдімгі жуа. Сіздер бұны теруге шығасыздар ма? Иә. Көптен бері. Ойбай, ашты ғой мынау. Жаңбыр жауса. Жаңбыр жауса, тұщы болады. Жаңбыр жаумаған ашып жатыр. Су ішермесек ашты екен. Суды көрсіп пе қазір? Жоға салмай. Едіге тауына, Едіге шыңына көтеріліп келе жатырмыз. Шынын айтсақ, бұл жерге көп адам келе бермейді екен. Жаңа осы маңайда тұратын ағамызды өтініп, сол кісіден сұранып, бізді шығарыңызшы деп ол кісі әйтеуір сөзімізді жерге тастамай бірге келе жатыр. Ол кісіге рахмет. Жол серік керек, міндетті түрде шыққан адам керек. Себебі адасып кетуіңіз әбден мүмкін. Сосын мына таулардың арасында кезінде анау жаңағы ақ патша құлап кеңес үкіметі құрылған кезде байларды жаңағы бабаларымызды қысты ғой жан жақ. Сол кезде сол кісілер осы маңайға жаңағы қорларын алтындарын тыққан дегенде бір жаңағы деректер бар.
Бұрындары алтын мен асыл бұйымдарды жасырудың өз технологиясы болған деседі. Алдымен көптің көзі түспеген үңгір таңдалады. Оның ішінен 8 метр тереңдікте жер қазылады. Оның іші кірпішпен өріледі. Құрт құмырсқа түспес үшін ішін тобылғымен күйдіріп, асыл бұйымдардың қалпын сақтаған. Байды компенсировать етті. 40 жасында компенсировать еткен екен жаңағы. Байды. Байды. Содан малын бәрін алып компенсировать етеді. Мына жерде несі бар? Белгі деген жерін көрдіз дегенбіз таппады. Сол 40 жасында компенсировать етілгеннен кейін ату жазасына кесіледі бұл. Сосын 3 тай тұяқ алтыны болған дейді. Алтын ер тоқымы болған дейді. Күміс, күбі, аттың әбзелдері бәрі алтыннан жасалған ошым. Әйтік бай болған. Содан 40 жасында жаңа компенсировать етіледі, ату жазасына кетейін деп тұрған жерден бір тай тұяқ алтын дейді, соны береді де 25 жылға сотталып кетеді. Пара ғой енді қазіргі тілмен айтқанда. Енді өлмесің. 25 жылдан кейін келеді, сонда 40 жасында кетті, 65-те кеп тұр ғой. 65 дегенде екі көз соқыр болып келеді жаңа шалдың. Сосын жобалап айтады, осындай жерде байлық бар дейді. Енді көзі көрмегеннен кейін кім табады мысалы? Мен де жаңа көздерің, барларың көзі мына жерде мысалы. Дәл байша. Иә, таба алмай тұрсыңдар ғой мысалы. Төрт көз емес, қанша көз бар мысалы? 10 көз бар бесеуіңде. Мысалы сол сияқты ғой, енді көз жоқ тем более ол. Содан қалған жаңағы табылмай. Едігеден қасындағы нөкерлері қартайған шағында бақилық болғаннан кейін қайда жерлеуін сұраған екен. Сонда едіге, мен өлгеннен кейін ақ киізге орап, жылқыға мықтап байлаңдар. Сосын аттың басын бос жіберіңдер. Жылқы қайда барып тоқтаса, мені сонда жерлеңдер депті. Әлгі ат осы төбеге тоқтапты дегенде аңыз бар. Ал Алтын Орда ханы Тоқтамыс болса, бұл дүниеде едігемен қырылған жау болдық. О дүниеге барғанда онымен дос болғым келеді деп осы тауды таңдаған деседі. Расымен ойланатын дүние. Бірін-бірі жек көрген қос дұшпан бір таудың басына жерленіп, кейін оның аңыз болып таралуының астарында үлкен мән жатқандай. Достықты өлгенде емес, тірлікте бағалаңдар дегенді меңзеп тұрғандай. Қасым Аманжолов атамыздың өлеңі бар ғой. Шықшы тауға, қарашы кең далаға мәз боласың, ұқсайсың жарыс балаға. Сол өлең жолдарындағы сияқты расымен де мына биікке шығып, едіге тауына шығып, расымен де мәз болып тұрмыз. Бұған шыққан да бар, шықпаған да бар. Тура етегінде тұрғасың, енді киелі жер бәрі келеді. Жалғыз Қазақстаннан емес, Германиядан да келеді. Енді олар да еріп кесін келмейді, осы табиғатын біліп қызығып келеді ғой. Қызығады, қызығады. Бірақ энергетика бар сияқты, өйткені жаңа шаршап, шалдығып келіп еді. Мына төбеге шыққаннан кейін кәдімгідей бір енді білмеймін енді. Иә, өз басында айттым ғой, өзі бір көп болса бір шамалы жер, шаршайсың. Едіге батыр эпопеясы Алтын Орданың алып рухының мұрасындай Алтайдан Анадолыға, Қырым бойынан қиыр солтүстікке Сібірге дейінгі байтақ өлкені мекендеген бауырлас халықтардың баршасына таралған және оның 30-дан астам нұсқасы табылып отыр. Сайып келгенде Едіге есімі түркі халықтарының арасында тау шыңындай биікте тұр. Ал біздің саяхатымыз ары қарай жалғасады. Келесі баратын жеріміз Хан Тағы кешені. Өздеріңіз білесіздер, тарихта Абылай ханның қара жолы деген үлкен жол болған. Бұл бағыт екі бағытта жүрген. Бірі біздің мына Ақмола облысы мен солтүстік Қазақстан төңірегінде жайлаған Абылай ханның хан жолы болса, екінші бір жолы Сырдың бойынан, яғни оңтүстіктен осы Ұлытауға дейінгі төңіректе Абылай ханның тағы бір екінші бір жолы болған. Енді міне өздеріңіз көргендей, біз қазір сол мына төңіректегі дала, мына төңіректегі аумақтың бәрі сол Абылай ханның мынау арқа бойындағы хан жолына өте бір ұқсас ұқсас аумақты көрсетіп тұр. Енді мына бір қорған тастарды көрсек, жалпы сол Абылай ханды хан көтерген кезде осындай бір үлкен тас қабырға болған деп
айтылады. Жалпы тас қабырғаның міндеті мына жазық даладан ханды ақ кезге орап, тас қабырғадан жасалған қорғанның төңірегіне дейін хан көтеріп апарған деп айтылады. Ары қарай хан көтергеннен кейін білесіздер, хан сайланғаннан кейін тарихта жыртыс алу деген болады. Сол жыртыс алып, шапаны таратылатын жел осы төңірек деп келтіруге болады. Ұлытаудан 25 шақырым қашықта жатқан хан ордасы алаңына келіп тұрмыз. Бұл жерде енді тарихи деректерге сүйенсек, осы жерде ақ кигізге орап хан көтердік осы жерде. Енді осы жерде біз Болатбек ағамызды кездестірдік. Бұл кісі осы Ұлытаудың жергілікті тұрғыны, осы маңайдың тарихын жақсы біледі екен. Аға, мына жердің кішкене тарихын айтып жүрсеңіз қысқаша. Енді бүгін тарихына келетін болсақ, енді бұрынғы ескі заман уақытында осында ең бірінші Абылай ханды хан қып сайлаған екен. Енді өзіміздің дерегіміз бойынша. Сонда бүкіл Қазақстанның адамдарына келіп, сонда үлкен адамдардың осында келген. Сол уақытта бұл нағыз кіндік тамған жер дейді, нағыз орталығы. Аға, бұл жердің өзінің бір қасиеті бар дейді. Жаңа келген адамдар осы жерге аунаса қызметте өседі дейді. Жаңа өздерінің армандары орындалады дейді. Сол рас па өзі? Дұрас соны. Қасымызда енді осындай өздерің сияқты жігіттер келеді. Мына кісілерге батыр, мына Қарағанды облысынан сол кісілер сияқты келген уақыт алып келеміз осында. Ниеттеніп келеді, сонда осында келіп аунайды. Хан ордасына келген адам міндетті түрде осы жерге келіп аунаса, қызметте жаңағы өзінің арман тілектері орындалады дейді. Ендеше көрейік сол. Біздің де арман тілегіміз бар шығар енді. Көрейік енді. Былай қарай жетіреді, былай қарай жетіреді. Түркістаннан бір жігіттер келді, жаяу келді енді оны көргеніміз. Түркістаннан келдік деп осында. Сіздер енді қол ұштарын созасыздар ғой енді? Созамыз. Қай шетелгесе де енді Ұлытауда туристік аймақ айналдырайын деп отыр. Сондықтан енді осындай жақсы жерлерді туристік жерге ұсыныс келіп отыр. Дамытамыз деп жатыр осы Ұлытауды. Қазір көптеген туристерді 5 жұлдызды қонақ үйлер мен үйреншікті дүниелер жалықтырды. Олар үшін салт дәстүрден хабар беретін этномәдени туризм қызықты. Ұлытау бұл сұранысқа таптырмас мекен. Соңғы жылы ауданда туризм саласында көптеген игі бастамалар қолға алынған. Аудан орталығы ұлтымыздың ұясы Ұлытау ауданына келіп тұрмыз қазір. Бұл жерде соңғы кезде құрылыс қарқын алған дейді жергілікті тұрғындар. Мысалы, мына жерде мәдениет үйін салып тастаған, ар жағында тағы бір ғимарат тұр, мешіт салған. Мен сен Алтынбек осыдан 1-2 жыл бұрын болдым дедің, иә? Осы Ұлытауда. Жалпы өзгерістерді байқап тұрсың ба? Иә, әрине осы соңғы мен келген кезде, мысалы, 1-2 жыл емес, енді бір 3-4 жыл бұрын келдім мен соңғы рет, иә. Мен соңғы рет келгенде ондай бір қатты нелер құрылыстар, жаңа бір ғимараттар орын алмаған болатын. Киелі Ұлытау мекені малға жайлы, елге қолайлы мекендердің бірі. Тарихи аңыздарда Асан Қайғыз деген жүрек жұмақ мекен осы Ұлытау өңірі болып есептелген. Соның ішінде тарихи аңыздарда еңбектерде жалпы Асан Қайғының дүниеден өткен өлкесі осы Әулиетаудың биік шоқысы деп айтылады. Бірнеше жыл бұрын осы Ұлытаудың ұлытаулықтар осы бабамызға арнап Асан Қайғыға осындай бір енселі биік ескерткіш орнатқан болатын. Асан Қайғы бабамыз айтқандай, бұл жер шынында малға жайлы, елге қолайлы мекен. Сондықтан осы бір мекенді, жұмақ мекенді өзіне жерұйық ретінде таңдағаны бекер емес. Біздің тарихи мәдени экспедициямыз осымен тәмам. Расымен де Ұлытаудың әрбір таутасы талай сырды ішіне бүгіп, жасырып тұрғандай. Тарихқа толы бабаларымыздың ізі қалған ұлы өлкенің сырын ұғыну ұрпақ үшін аманат.